Ассалаумағалейкум, тағы да қалайсыздар? Бүгінгі қозғайтын тақырып ол ложный крипторхизм, яғни жұмыртқаның орнына жұмыртқаның мошонкаға түсіп қайтадан көтеріліп кете беруі. Негізі бала туылған кезде паховый канал жабылу керек, жұмыртқа орнына түсу керек и жоғары көтерілмеу керек нормада. Енді қараңыздар, неге бізде медицинада көп кісілер келеді да айтады, анаған барсам былай деді, мынаған барсам былай деді, біреу операция жаса деді, біреу жасама деді. Неге деген сұмдық, сонда анау білмейма, мынау білмейма деп жатқан сұрақтар өте көп. Негізі бұл қатып қалған, именно осы жұмыртқаға келген кезде қатып қалған заңдылық жоқ. Сол үшін нақты ешкім сіздерге нақты айта алмайды. Бәріне подряд мынандай болса, былай жасаңдар, бәрінде мынандай болса, былай жасаңдар деп ешкім айта алмайды. Әр бала индивидуальный. Әр баланың жұмыртқасын көреміз, қалай дамып жатқанын көреміз, УЗИ-ға түсіреміз, қаншалықты өсіп жатқанын көреміз, жоғарыда тұрған кезде төмен қанша уақыт төменде тұрғанын көреміз, түнде ұйықтаған кезде бақылаңыздар деп айтамыз. Егер кейбіреулерде түнде түсіп тұрады, түні бойы түсіп тұрады, таңертең бала қимылдай бастаған кезде мускулус кремастер деген болады, мышцы поднимающий жұмыртқаны көтеретін мышцы бұлшығы, сол активный болады да, сол жаңағы спазмироваться етіледі да, и сол жұмыртқаны қайта-қайта жоғары көтеріп кетіп отырады. И ол күндізгі жүрген кезде жұмыртқа жоғары көтеріліп тұрады да, түнде ұйықтаған кезде төменде түсіп тұрады. Ондай кезде біз көп жағдайда наблюдать етеміз, бақылаймыз, қаншалықты жұмыртқа дамып жатыр сол жақта тұрып. Егер сол жақта жұмыртқа қайта-қайта күндіз көтеріліп, түнде түсіп, дұрыс дамып жатса, ары қарай бақылауымыз мүмкін. 2 жас, 3 жас, 4 жас, 5 жасқа дейін. Егер жұмыртқа дамып жатса. Ал егер жұмыртқа тура солай жасап жатып, бірақ дамымай қалса, кішірейіп қалса, контрлатерально қарама қарсы тұрған жұмыртқаға қарағанда, онда ол жұмыртқаға уже операция жасап түсіру керек. Сол үшін түсініңіздер, бір қатып қалған заңдылық жоқ. Бір жұмыртқаның өзімен әр балада, әр түрлі ситуацияда, әр түрлі жағдай емдік шаралар қолданылады. Айттым ғой, біреуінде, мысалы, біреуінде көтеріліп кетті, түспейді. Наоборот, түспей қойды жұмыртқаға. 2 жасқа дейін ол жұмыртқа операция жасалыну керек болды. Ары қарай күтудің қажеті жоқ. Кейбір аналар жазып жатады, мен баламды аяймын, балама наркоз беріледі, балам кішкентай ғой деп. Балаңыз кішкентай, балаңызға жаныңыз ашса, операция жасатыңыз. Өйткені ол түспей қалған жұмыртқа дұрыс жұмыс жасамайды. Ертең баланың болашағына өзіңіз қолмен, балтамен балта шабасыз. Қолыңызбен балта шабасыз. Ендігі мәселе операция бойынша. Операция жасау, негізі крипторхизм операциясын жасау оңай операция емес, елдер ойлайтындай. Себебі крипторхизм деген ол паховый канал болады. Сол паховый каналдан бізден семенной канатик өтеді. Енді қараңыз, осы семенной канатикті жаңағы операция жасаған кезде біз қысу керекпіз. Бұлай паховый каналды бұлай қысу керекпіз да, чтобы мынау жұмыртқа жоғарыға көтеріліп кетпес үшін. Енді бұны қатты қысып қойса, жұмыртқаға кері әсерін береді. Ашып бүйтіп кішкене ашып қойса, онда жұмыртқа жұмыртқа қайта-қайта көтеріліп кете беретін болады. Сол үшін бұл жерде до конца жауып тастамағаннан кейін қиын мынандай несін қалдыру, қаншалықты осы нені соблюдать ету керекпіз. Қатты қысып салмау керекпіз, қатты ашып қоймау керекпіз, чтобы ол жұмыртқа орнында тұру үшін. И оны фиксировать ету керек. Мамаларға айтатынымыз, бұрынғы метод, аяққа тігіп қоятын метод деген қазір қалған, ол травматичный. Ол тартылған кезде көбісінде жұлынып алып жатады. Кейбіреулер хабарласып жатады, мынау жұлынып кетті, не болады? Сол үшін қазіргі кезде жұмыртқаның өзінің кожасына фиксировать етіп қояды. И ол ұстап тұрады, өзінің кожасы, жұмыртқаны жоғары қарай жібермей ұстап тұрады. И маңыздысы еще оны жаңағы семенной канатикті полностью бөліп шығарған кезде ол өзі спокойно келіп орнына жата қалады. Сол кезде операция дұрыс болады и ертең результат жақсы болады. Сол үшін айтатыным, маңыздысы біздің мақсатымыз ол операция жасай салу емес. Біздің мақсат ертең ол жұмыртқа қызмет ету керек.
ол жұмыртқа жұмыс жасау керек, ол жұмыртқа ұрық бөлу керек, ол жұмыртқа гормон беру керек, ол жұмыртқа еркекті өсіру керек, ол жұмыртқа еркекті еркекше өзін сезінуге көмектесу керек. Солай. Сол үшін еркекті еркек қылатын орган осы жұмыртқа. Сол үшін осы жұмыртқа бойынша біз өте көп ақпараттар айтамыз. Үнемі жұмыртқаны уақытылы тексертіп отыру керек. Жаңағындай қарап отыру керек. Мысалы, жақында бір жолдас жігіт келді өзіме приемға, обрезанияға, 5 жаста бала. Жұмыртқасын қарасам, бір жұмыртқасы жанында тұр. Эктопия, о да крипторхизм емес, эктопия деген болады. Жұмыртқа түсіп келе жатады, басқа жаққа бұрып кетеді. Жолда басқа жақта қалып қояды. Енді ол жерде қазір қараймыз, былай қолмен тартқан кезде орнына түсіп жатыр. Енді түнде көреміз. Түнде егер жұмыртқа орнына түсіп жатқан болса, онда пока наблюдать етеміз, УЗИ-ға қараймыз жұмыртқаның размерін. Егер жұмыртқаның размерлары жасына сай дамып, бір-бірінен қалмай нормально дамып келе жатса, пока наблюдать етеміз. Ал егер ол сау жұмыртқадан, орында тұрған жұмыртқадан кішірек болып жатса, онда оны төмен түсіріп, фиксировать етіп қою керек болады. Ложный крипторхизм бойынша осы. Барлықтарыңызға тыңдағаныңыз үшін рахмет. Сау болыңыздар.